Экология мәселесі әлем бойынша өткір тұр. Оның ішінде арал проблемасы қазақ даласының жан жарасына айналғаны мәлім. Дегенмен мемлекеттің қамқорлығы арқасында қауіп сейіліп, үміт оты жанғандай. Теңіздегі тірлік қайта жандана бастады. Тіпті балық қоры да молая бастаған. Қызылорда облысындағы Қамыстыбас балық тұқымбағы 2010 жылдан бері 100 миллионнан астам шабақты айдынға жіберді. Бұрын мұнда тек сазан өсірілсе, қазір тұқы, ақ амур және дөңмаңдай балықтары көбейіп келеді. Арал ауданындағы Қосшар мен Тастақ ауылындарындағы ерінді арналар балық қорын көбейтуге қолайлы орын. Сондықтан осы жердегі 224 гектарлық аумаққа теңіздегі тіршіліктің түлеуіне тірек болған 11 тоған шоғырланған. Сол су қоймаларынан сүзілген балықтар саны мен салмағына дейін өлшеуден өткізіледі. Шабақтандыру жұмыстарына тірі балық таситын 8 арнайы автокөлік 2 бригададан құралған 34 жұмысшы жұмылдырылған. Жылдан жылға ерекшелігі мысалыға ауырайының одан жағымда жем беру басқа да нелері, процестері өте жақсы жолға қойылған. Өйткені өте білікті мамандарының қатысуыменен және де келіп атқан су айдында Қамбаш көлінен алып атқан судың соңғы кезде тұздылығы азайып, ашылығы азайып, өте балықтың өсіп-өнуіне қолайлы жағдайлар туғызуда. Балапанды күзде санайды. Бұл тәмсілдің балық өсірушілерге де қатысы бар. Ала жаздай арнайы тоғандарда бапталған 15 миллиондай шабақтар айдын шалқар көлдерге жіберілді. Арал теңізінің тірлігі тіршіліктің түлеуіне түрткі болды. Бұған Қосшар, Тастақ ауылдарында жұмыссыз жанның болмауы дәлел. Жүз шақты түтін қоныстанған Қосшар елді мекенінің 150-ге жуық тұрғыны қысы жазы осы тұқымбақта тер төгеді. Су маржаны қорын артырушы мекеме жуырда ауқымды жобалар іске асыруды көздеп отыр. Комитеттің төрағасы бастап одан аймақ басшысы министр екеуінің арасындағы келісім бойынша бізге жаңадан жаңағы ОСБ дейді, Күргөй вадасына және жаңағы бір алған суды биофильтр арқылы тазалап қайтадан өзін пайдаланып отыратын сондай цех саламыз деп сондай жоспарлап отырмыз. Арал теңізінің тұздатылған суына камбала балығы шыдас беретін, ал қазір ашық айдыннан су маржанының 20 шақты түрі ауланады. Теңіздің ихтиофаунасы жақсаруына орай Қамыстыбас тұқымбағы енді бекіре тұқымдас, қаяз және пілмай балықтарын өсіруді қолға алмақ. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Қызылорда облысы, Хабар 24.